Шымкентте қазақ күресінен ересектер арасында халықаралық турнир өтті. Дүбірлі дода Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген жаттықтырушысы профессор Оңалбек Жарылқасын Керімбекұлының жүлдесіне арналды. Турнирге Қырғызстан, Түркменстан, Тәжікстан, Қытай, Моңғолия, Үндістан және Өзбекстан елдері мен Қазақстанның барлық аймағынан 200-ден астам балуандар жинақталып бақтарын сынады. Жеңіл атлетика кешенінде бастау алған балуан белдесуінің іріктеу сайыстары күрес жанкүйерлерін бейжай қалдырмады. Жарыстың ашылу кезінде қалалық дене шынықтыру және спорт басқарма басшысының орынбасары Ермек Дәрменов, республикалық ұлттық ойындар және ат спорт орталығының басшысы Бақдәулет Сабитов, Шымкент қалалық қазақ күресі қауымдастығының төрағасы Балтабай Асанов балуандарға сәттілік тіледі. Қазақ күресінің дәрежесін осылай көтеруден шаршамайық, қалмайық. Мынау ұлттық спорт орталығының республикалық төрағасына рахметімізді айтамыз. Әке, сіздерге рахмет. Сол жерден келіп, дәрежемізді көтеріп, жарысымыздың деңгейін көтеріп, алты мемлекеттен келген спортшыларға, қатысушыларға, олардың бапкерлеріне рахмет айтамыз. Бұл дәстүрлі жарысымыз деңгейін көтеріле береді. Себебі бұл жарыстың иесі Жарылқасын ағайымыздың оған құрметі. Соған лайықты. Сондықтан, ағай, сіз көп жасаңыз. Халықаралық турнир шарты бойынша 8 салмақта жеңімпаз атанған балуандар арасында жеребе тасталып, бағы жанған жеңімпаз турнирдің темір тұлпарының иегері атанады. Өз салмақ дәрежесі бойынша 55 келі салмақта қызылордалық Бекжан Төлепов, 60 келіде солтүстік қазақстандық Мейіржан Берекетов, 66 келі салмақта қарағандылық Еламан Қуанбай, 74 келіде шымкенттік Талғат Нұртілеу, 82 келіде алматылық Сахан Әбдіқасым, 90 келіде өзбекстандық Умар Бозаров, 100 келіде қарағандылық Ерқанат Молдағұлов және 100 келіден ауыр салмақта шымкенттік Марат Байкамуров халықаралық турнирдің жеңімпазы атанды. Индия, Моңғолия, Қытай, Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғызстанның мықты-мықты палуандар келіп жатыр. Жарыс өте қызықты өтіп жатыр. Сосын біздің барлық облыстан бір-бір команда келген. Жалпы саны 300-ден аса жағы палуандар жарыса қатысып жатыр. 8 салмақ дәрежесінде чемпион атанған балуандар арасында автокөліктің жеребесі таратылып, 100 келіден ауыр салмақта чемпион атанған шымкенттік Марат Байқамуров автокөліктің иесі атанды. Оны жүлде иесі Қазақстан Республикасына еңбек сіңген жаттықтырушы Жақан Оңалбек пен турнирді ұйымдастырушы Шымкент қалалық қазақ күрес федерациясының президенті Балтабай Асан табыстады. Бұл балуанның осы бір айда мініп отырған екінші темір тұлпары. Жуырда Оңтүстік Қазақстан газетінің бас жүлдесін жеңіп, осындай марапатқа ие болған еді. Ендігі мақсат Қазақстан барысының бас жүлдесін жеңіп алу. Ернұр Бөбеев, Илья Шолдас, Бауыржан Үстембек, жаңалықтар.